Номері бірінші дәріс. Тақырыбы шешім қабылдаудағы компьютердің артықшылығы. Тақырыптың негізгі жоспары: бірінші, шешім қабылдаудағы компьютердің артықшылығы; екінші, шешімдерді әзірлеудің интерактивті диалогтық үрдісі. Шешім қабылдаудағы компьютердің артықшылығы: есептеу техникасы басқару есептерін шешу үшін кең қолданылады. Дербес компьютердің пайда болуы әр бір жетекшіге өз фирмасының кез келген деректер базасына қол жеткізуді қамтамасыз ете отырып, үстелде болуға мүмкіндік берді. Ал интернет желісі тек ел ішінде ғана емес, бүкіл әлемде де қажетті ақпаратты алуға және беруге мүмкіндік береді. Көптеген коммерциялық, қоғамдық және мемлекеттік ұйымдар компьютерлік талдау элементтерін пайдаланбай, елеулі шешімдер қабылдамайды. Аппараттық және бағдарламалық құралдардың мүмкіндіктері үздіксіз жақсарады. Бұл ретте олардың бағасы өспейді, немесе шамалы өседі. Корпорациялар әр түрлі жерлердегі ақпаратқа жеңіл қол жеткізуді және оларды басқа ақпараттық және басқару жүйелерімен біріктіруді қамтамасыз ететін бөлінген жүйелерді дамытады. Біз басқарушылық шешімдерді қабылдауға компьютерлік қолдау көрсету туралы, яғни формальды бағалар мен есептеулерді пайдалану туралы айтатын болсақ та, шешім қабылдайтын тұлғаның жеке қасиеттерінің рөлі, оның интеллектісі, субъективті бағалары, эрудициясы, шешім таба білу және тағы басқа қасиеттері азаймайды, мүмкін тіпті өседі. Басқару шешімдерін қолдаудың компьютерлік жүйелері шешім қабылдау өнеріне жаңа құрамдас бөлікті енгізеді. Есептеуіш техника құралдарын пайдалану өнері. Ол қалыптасқан немесе жаңадан әзірленген математикалық әдістермен алынған бағалар мен шешімдерді шешім қабылдайтын тұлға білімі, тәжірибесі және интуициясы негізінде жасалған субъективті бағалармен үйлестіруі тиіс. Өндірістік ортаның табысты жұмыс істеу негізгі объектілер жұмыс істейтін жағдайларға барабар шешімдер қабылдау болып табылады. Математикалық модельдеудің басқару ғылымының информатиканың қуатты әдістері шоғырланған шешімдерді қабылдауды қолдау жүйесі басшыларға өз қызметінде барлық күрделенетін динамикалық әлемде көмек көрсетуге арналған құрал болып табылады. Шешім қабылдау процесінде электронды есептеуіш машинаны пайдаланудың алғашқы кезеңдерінде мәселелерді шешуге адами көзқарас көшірілді. Компьютердің артықшылығы зор жылдамдықпен жаттатын тұрады. Бұл оны адам қызметінің барлық салаларында қажет етеді. Шешім қабылдауда компьютер адамның ең жақын көмекшісі болатын маңызды салалар болып табылады. Шешім қабылдайтын тұлғаның компьютерде немесе компьютерлік желіде жинақталған ақпаратқа жылдам қол жеткізуі, математикалық немесе эвристикалық модельдерге негізделген оңтайландыруды немесе интерактивті имитацияны жүзеге асыру, шешім қабылдайтын тұлғаны қолайлы уақытта пайдалану үшін зерттелетін жағдайға ұқсас жағдайларда бұрын қабылданған шешімдерді деректер қорында табуы, сараптама жүйелерінің білім базасына енгізілген өз саласындағы үздік мамандардың білімін пайдалану, шешім қабылдайтын тұлға үшін ең қолайлы формада нәтижелерді ұсыну. Бірақ электронды есептеуіш машинаны дәстүрлі пайдалану ең тиімді емес. Жетекші кейбір экономикалық немесе технологиялық есептеулерден басқа деректер қорынан алынған ақпараттан басқа өз қызметінде жүйені басқару бойынша көптеген есептер кездеседі. Олар дәстүрлі ақпараттық технологиялар шеңберінде шешілмейді. Мұндай есептерді шешу қажеттілігіне байланысты жаңа үлгідегі компьютерлік жүйелер, шешім қабылдауды қолдау жүйелері әзірленді. Автоматтандырылған жұмыс орындарының кеңеюі және бір уақытта тұжырымдамалық секіріс бола отырып, шешім қабылдауды қолдайтын жүйелер шешім қабылдаудың жекеленген проблемаларына бағдарланған және негізінен жеке жұмысқа негізделеді.
Жоғары дәрежелі басшылар барлық басқарылатын жүйе үшін жақсы шешім әзірлеу үшін басқа жерлерде орналасқан өз филиалдары басшыларының жедел ақпаратын, пікірлерін, білімдерін пайдаланады. Шешім қабылдауды қолдайтын жүйелерде аталған мүмкіндіктер, соның ішінде техникалық база, компьютерлік желілер мен таратылған деректер қорлары қазірдің өзінде бар және көптеген ұйымдарда пайдаланылады. Шешім қабылдауды қолдайтын жүйенің жақын бағдарлары туралы айтуға болады. Бейімделу жүйелері, бөлінген процестер мен ресурстарды басқару жүйелері, уақыт пен өзара іс-қимыл жасайтын және әртүрлі процестер мен өндірістердің орындарында орналасқан қызмет кестелерін қалыптастыру және синхрондау жүйесі. Деректер мен ақпарат білім қорында құрылымдалған, сондай-ақ құрылымданбаған ақпаратқа негізделген жүйелер. Шешім қабылдау процесі әдетте жаңа жүйе жобаланатын мәселелік жағдай пайда болған кезде немесе жүйенің жұмыс істеуінің штаттық режимінен ауытқу рұқсат етілген шектерге сәйкес келмеген кезде басталады. Немесе бұл ауытқу жүйенің сигналдары бойынша жоспарлы кезеңде болжанатын болады. Соңғы уақытта қабылданған парадигмаға сай келмейтін, бірақ әлі де елеулі ауытқуды білдірмейтін шаралар қабылдану тиіс. Жекеленген фактілер ғана болған кезде әлсіз сигналдардың негізінде шешім қабылдау идеясы дамиды. Әлсіз сигналдар әлі анық емес мүмкіндіктер туралы немесе болашақта болжанатын қауіптер туралы айтады. Біздің динамикалық әлемде барлық салдарлар болжанбайтын жағдайда басшыға егер іс-әрекеттің нақты нұсқасына ұсына алмайтын болса, онда әлсіз сигналдар негізінде жағдайды талдауға және анықтауға көмектеседі. Егер кең таралған міндеттерді шешуге көмек көрсетсе ғана, шешім қабылдауды қолдайтын жүйелер басшыларының тиімді және мойындалған серіктестері бола алады. Шешімдерді әзірлеудің интерактивті үрдісі. Шешім қабылдау әдістерін формализациялау, оларды бағалау және келісу өте күрделі міндет болып табылады. Басқару органдарына және тікелей шешім қабылдайтын тұлғаға түсетін ақпарат көлемін ұлғайту, шешілетін міндеттердің күрделенуі, өзара байланысты факторларының көп санын және тез өзгеретін жағдайды есепке алу қажеттілігі шешім қабылдау процесінде есептеуіш техниканы қолдануды қатаң талап етеді. Осыған байланысты есептеу жүйелерінің жаңа класы шешім қабылдауды қолдау жүйелері пайда болды. Шешім қабылдауды қолдау жүйесі термині 1970 жылдарының басында пайда болды. Шешім қабылдаудың барлық кезеңдерінде компьютерлік қолдау қажеттігіне сүйене отырып, шешім қабылдауды қолдау жүйелері шешім қабылдау ережелерін және деректер базалары бар тиісті модельдерді сондай-ақ модельдеудің интерактивті компьютерлік процесін пайдаланатын диалогтық автоматтандырылған жүйе ретінде анықтауға болады. Шешім қабылдауды қолдау жүйесі өз білімін, тәжірибесі мен мүдделерін объективті және субъективті модельдерді, шешімдерді әзірлеудің компьютерлік әдістерін іске асыру үшін бағалау мен деректерді пайдалануға мүмкіндік береді. Бұл ретте шешім қабылдауды қолдау жүйесі мынандай функцияларды орындайды. Жағдайды, ахуалды талдау, ықтимал басқару шешімдерін, іс-әрекеттер сценарийлерін генерациялау, қалыптасқан сценарийлерді, әрекеттерді, шешімдерді бағалау және жақсысын таңдау. Қабылданатын шешімдердің жағдайы туралы тұрақты ақпарат алмасуды қамтамасыз ету және топтық шешімдерді келісу, қабылданатын шешімдерді модельдеу мүмкін болған жағдайда. Қабылданатын шешімдердің ықтимал салдарын компьютерлік талдау, қабылданған шешімдерді іске асыру нәтижелері туралы деректер жинау және нәтижелерді бағалау. Белгісіздік шешім қабылдау процестерінің ажырамас бөлігі болып табылады. Белгісіздікті алып тастау тәсілдерінің бірі маманның, сарапшының, конструктордың, жетекшінің
onun kalauın anıktaytın subjektivti bağlavı bolıp tabıladı. Şişim kabıldaudu koldau jüyesi kömegimen şişiletin esepterde şişu neticesin obyekti bağlau nemese kem degende 2 salıstırmalı bağlau mümkündüğüne tən esepterge және şişim neticelerin obyekti bağlau jok bulatın esepterge bülüge boladı. Және соңғысын адамдардың сараптамалық бағалауы алмастырады. Олардың соңғыларының мысалдары экономикалық және саяси шешімдер қабылдау алдын ала жобалау есептерінің көпшілігі. Онда есептеулер болса да, бірақ тек бағдарлы. Медициналық диагностиканың есептері көптеген жағдайларда төтенше жағдайларда және тағы басқа шешімдер қабылдау болып табылады. Осы есептерге шешім сапасын субъективті бағалау және тәжірибе, білім және жеке мүдделердің шешімді әзірлеуге шешуші әсері тән. Бұдан басқа белгісіздік дәрежесі көп болған сайын шешім қабылдау процесінде шешім қабылдайтын тұлға тұлғаның субъективті бағасы үлкен маңызға ие. Субъективті бағалар формалды талдау мен кіріс деректер ретінде қабылдануы тиіс. Бұл ретте әрине алынған нәтижелер субъективті ретінде қабылдануы тиіс. Демек, сенімге ие шешімдер қабылдауды қолдау жүйесінің ұсынымдарын басшылықпен қабылдауы үшін ол оның басылымдықтарын және мақсатқа қол жеткізудің өзі қалған құралдарын түсінуі тиіс. Яғни, шешілетін проблемаларға оның субъективті көзқарасын ескеру тиіс. Бұл әрбір жетекшіде өзінікі болғандықтан әрбір шешім қабылдауды қолдайтын жүйе әрбір жетекшіге жеке реттелуі тиіс. Қорытындылай келе, бұл дәрісте шешім қабылдаудағы компьютердің аппараттық және бағдарламалық құралдарының көмегі туралы және оның артықшылығы айтылды. Шешім қабылдауды қолдау жүйесінің орындайтын функциялары және оның көмегімен шешілетін есептердің шешу нәтижесін бағалау түрлері және оларға мысалдар келтірілді. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары көрсетілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.